Еске аламыз, сағынамыз өзіңді. Ақ көңілді жан едің ғой өмірде, неге өмір қысқа болып берілді? Сағынамыз, сарғаямыз жабыға, қайғы мұңды көтерерміз жамыла. Қара жерді сен жатырсың жамыла, көзімізден ыстық жастар ағыла. Қос жанарымыз жылағаннан оралмас, сыр шертеміз жүрегімізде ауыр тас. Ешқашанда айлар өтсін, жыл өтсін, есімізден ешқашанда жойылмас. Балапаным, әулетіме сая болған, бәрімізге ақ көңілің аямаған. Орның сенің ешқашанда толмайды, баяғыдай күнім енді болмайды. Жүректе сөнбеді өрт күйіп тұрған, дала қалды түнек болып, жылап сықтап қайғырмаған жүрек жоқ. Бұл көңілім қалып қойды суреттерде, жүзіңде сақталып тұр бейне баян сюжеттерде. Құдай-ау, кім ойлаған, бұл күндерді аңсап бүгін жылаймыз деп, дұға тілеп тізеге құлаймыз деп. Есімізде кеше ғана болған бақыт арамызда күліп ойнап жүрген уақыт. Күндер ай, артта қалды-ау елесі, қанжылатқан дауылым-ай. Көз алдында жарқыраған жылы жүзің, оралардай міне-міне шаңыраққа, туыстарын жауап іздеп бұл сұраққа. Жоқ, жоқ, ол жақтан оралмайды асыл жандар, Аллаға асық болады жақсы адамдар. Бірақ қолдап, төбеде деп жүреміз ұмытылмас өнеген. Біздер болсақ сағынамыз, сарғаямыз жабыға, көзімізден ыстық жастар ағыла. Дұға тілеп, арнаймыз саған жұмыла, абзал жан, жатқан жерің жайлы, төрің жұмақ болғай.